Елімізде бүгіннен баста блогерлерге қатысты жаңа ереже күшіне енеді. Мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаеваның сөзінше, құжат қауіпсіз онлайн орта құруға бағытталып отыр. Негізгі құқықтық тетіктердің бірі желдегі жарнаманы таңбалау міндеттемесі. Яғни блогерлер әлеуметтік желілерге орналастыратын жарнама материалдарын таңбалау тиіс. Әлеуметтік жарнаманы және жедел хабар алмасу қызметтерінде орналастырылатын материалдарды белгілеудің қажеті жоқ. Мемлекет басшысы былтыр шілдеде онлайн платформалар және онлайн жарнама туралы заңға қол қойған болатын, құжат бүгіннен бастап қолданысқа енгізілді.